Шымкент іргесінде тұрған Сайрам тұрғын алабының тарихы тереңде. Осына өлкенің түп тамыры бұдан 3000 жыл бұрын жергілікті тайпалар отырықшылдыққа көше бастаған кездері Жібек жолының бойынан салынған. Көне замандардағы деректерде оны Жетісу өлкесімен бірге бұрынғы Тұран мемлекетінің кеңістігін сақтап, Қарахан қағандығына кіргендігі көрсетіледі. 5-8 ғасырларда Алатау, Қазығұрт, Қараспан, Қаратау және шығыста Тараз қаласына дейінгі аралықта жатқан кең аймақ Сайрам өлкесі деп аталып кеткен. Сол дәуірлерде қала тез өсіп, өркендеп, Орталық Азияда алдыңғы қатарға шықты. 10-шы ғасырда Сайрам Азиядағы ең білімдар қаласын алды. Көне шежірелерде Сайрамда 80-ге жуық ірі тұлғалардың болғандығы көрсетілген. Ысқақ баб пен баба түкті Шаштазиздің Бибі Мария ананың түркі жұрты түгелдей пір тұтатын Арстан баб пен Қожа Ахмет Яссауидің өмір тарихтары Сайраммен тығыз байланысты. Алғашқы мыңжылдықтың соңына қарай шарттау шегіне жеткен Сайрам өркениеті 4 ғасырға созылып, Шыңғысқан шапқыншылығынан кейін біртіндеп әлсірей бастады. 14-ші ғасырдан бастап Сайрам қаласы билеушілер арасындағы тақ таласына, сыртқы жаулардың шапқыншылық әрекеттеріне қатысты. 10-нан астам ірі-ірі соғыстарға тартылады. Қала 5 ғасырда 7 рет бір қолдан екінші қолға өтіп, қатты күйзеліске ұшырады. Сайрам негізі 3000 жылдық тарихқа ие. 3000 жылдық. Негізгі бар мәліметтерді. Яғни бұл 3000 жылдық тарихтың бар мәліметі Авеста кітабында Сайрам туралы жазылған. Бұл бар. Ал енді Авеста кітабының жазылғанына қарайтын болсақ, ол 2500-3000 жыл бұрын жазылды. Бұл дегені 2500-3000 жыл бұрын Сайрам бар болғандығы үшін тарих беттеріне түсті. Ал енді содан бастап бүгінгі күнге дейін қанша оқиғаларды, тарихтарды бастан кешірді. Қанша дин, яғни исламдан алдын бұл жерде отқа, күнге сиынатын, табынатын ата-бабаларымыз сондай бір дінде болды. İslam пайда болғаннан кейін, мұсылманшылық пайда болғаннан кейін 700 жылдар, 8-ші ғасырларда арабтар ислам дінін тарату үшін жолға шықты. Сол 708-ші ғасыр 700-ші жылдан өтіп 8-ші ғасырлардан бастап осы Испиджаб жеріне арабтар келеді. Сол арабтарды басқарып келген Исқақ баб, тура осы Абдул-Азиз баб бұл сол арабтардың ең қолбасшылары болды. Қолбасшы болған білем бірге олар білімді, ілімді күшті білді. Ислам дінін өте күшті білді. Және күшпен, біліммен осы халыққа исламды таратты. Сайрам туралы ең ескі дерек біздің жыл санауымыздан бұрынғы 4-ші ғасырда жазылған парсылардың кітабы Авестада ұшырасады екен. Аталған кітапта қала Сайрим ері деп жазылған. Сайрам жөнінде ең алғаш рет 629 жылы жазылған Қытай саяхатшысы Сюань Цзянның қолжазбаларында Ақ өзен бойындағы қала деп көрсетілген. Сайрам жайлы мәлімет Махмұт Қашқаридің Диуани Лұғат ат-Түрк атты еңбегінде кездеседі. Онда Сайрам Исфиджаб пен аталатын ақ қаланың аты делінген. Демек, Сайрам Исфиджабтың кейінгі аты. Исфиджаб қалашығы туралы зерттеу жұмыстарын 1923 жылдары Иванов, 1925 жылдары Массын, 1947 жылдары Бернштам басқарған. Олардың археологиялық зерттеу жұмыстарының нәтижесінен қаланың бірнеше қақпа дуалынан тұрғанын байқаймыз. Әуду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин рахманир рахим малики яумиддин. Ибрагим ата атақты сопы Қожа Ахмет Яссауидің әкесі. Діни көсем әрі осы өңірлерге танымал уағызшы болған. 11-ші ғасырда Сайрам ислам дінін тарату ошағы болды. Мұнда көптеген діни ұстаздар мен ғалымдар тұрды. Ибрагим ата текті отбасынан шыққан табысты жер өңдеуші еді. Халық арасында оның әулиелігі мен уағызшы қабілеті жайлы аңыздар тараған. Ибрагим ата мұқтаж адамдарға көмектесіп, тақуалық өмір сүрді және мыңдаған ізбасарларға ислам дінін уағыздады. Ибрагим ата кесенесі 16-17 ғасырларда салынған, бірақ ол құлап қалғаннан кейін 19-ші ғасырда қайта салынды. 20-ші жылдар қатты жер сілкінісі кезінде кесене күмбезі құлағаннан кейін басқа қалыпта қайта жасалды. Көп адамдар біле бермейді, біріншіден Сайрам Шымкенттен 15 шақырым жерде орналасқан жер. Бұл жерде өте көп әйгілі адамдар жаңағы жерленіп жатыр. Енді қазір келіп тұрған жеріміз солардың ішіндегі ең әйгілісі, ең аты шыққаны ол Ибрагим ата, Шейх Ибрагим ата. Ол кісі өте бай кісі болған,
енді өзінің аты айтып тұр жаңағы шейх деп, бірақ көпсі ойлайды, бұл шейх деген тек қана бай адам деп, ондай емес, ол кісілер жаңағы шейх деген жалпы үйретуші, оқытушы, ұстаз дегенді білдіреді. Ол кісі ол жердегі адамдардың былайша дінге деген бастамаларының алды болған кісі. Тағы да барлықтарыңыз білесіздер, ұлы Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың әкесі болған. Ол кісінің сондай-ақ жұбайы, Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың анасы Қарашаш ана да, Айша, ғой енді аты жергілікті адамдарға Қарашаш деп кеткен. Ол кісі де жаңағы Сайрамның орталығында жерленіп жатыр. Енді қазір тұрған жеріміз Сайрамның ең биік нүктесі. Кезінде аңыз әңгімелер бойынша Ибрахим атамыз осы жерге келіп, жаңағы медитация дейді ғой, сол медитация жасаған жері болып табылады. Махмұт хан ата өмір сүрген кезең 10-шы ғасырда өлкеміздің ең гүлденген дәуіріне тура келді. Бабамыз асыл тегіне тартып, өз замандастарына, ұрпақтарына дін ілімін кеңінен насихаттаған. Олардың дүниеге көзқарасын кеңейткен, әдепті, мәдениетті өмір сүруге үйреткен. Махмұт хан ата, шейх Ибрагим ата, яғни Ахмет Яссауидің аталары болады. Махмұт хан шейх. Ол да ұлы ғалым болды. Ұлы ғалым негізі шежіресіне қарайтын болсақ, Исхақ ата, бағана айттым ғой, арабтар келген кезде Исхақ баб, Абдуләзіз бабымен бірге арабтарды бастығымен басқарып келді. Солардың ішінде Исхақ баб оның әулеттерінен Махмұт шейх, Махмұт шейхтан Ибрахим шейх, одан кейін Ахмет Яссауи, содан бастап Ахмет Яссауи ұрпақтары таралды. Қарашаш ана кесенесі 19-шы ғасырда қираған орта ғасырлық ғимараттың орнында салынған. Қарашаш ананың шын есімі Айша бибі. Қарашаш ана Сайрамдағы танымал шейх Мұсаның қызы болған. Қарашаш ана өз заманында оқыған, жақсы тәрбие алған және сауатты елдерінің бірі еді. Ақсүйек және бай отбасынан шыққан Қарашаш ана өзінің қарапайымдылығымен танылған. Ананың бойында емшілік қасиет болған, ол адамдарға төс шыруға да көмектескен. Әйгілі әйел балаларын тәрбиелеуге көп уақыт бөліп қана қоймай, көмекке мұқтаж, азап шеккендерге және сырқат жандарға көмек қолын созған деседі. Осылайша ол өзінің аналық қасиеттерімен бүкіл түркі әлеміне танымал және беделді болды. Елді мекенінің Шахристанның қақ ортасында тұрмыз. Келіп тұрған жерлеріңіз Қарашаш ана деп аталады. 13-ші ғасырда салынған ең бастапқы кесенесі. Одан кейін бірнеше рет жаңағы қайта құрылыс жөндеулеріне ұшыраған. Көріп тұрған дүниелеріңіз 19-шы ғасырдың соңында қалпына келтірілген ғимараттың бөлігі. Ол кісінің аты негізі Айша ханым болған, бірақ өзінің қалың және Қарашашының арқасында Қарашаш ана деп жергілікті адамдар атап кеткен. Осы адам жергілікті Сайрам тұрғындарынан сұрасаңыздар, кезінде мына күмбезінің бас жағында жаңағы Қарашаш кәдімгідей ілініп тұрған деген әңгіме барымыз. Енді қараңыздар, бұл ғимараттың бір ерекшелігі, басқа ғимараттардан айырмашылығы қарасаңыздар, астында бізде ағаштан жасалған белдеу бар. Оны біз сейсмобелдеу дейміз. Оның екі функциясы болған. Біріншіден, жер сілкінісі кезінде ғимаратты жаңағы ғимараттың қирап қалуынан сақтап отырған. Екіншіден, жаңбыр жауған кезде немесе қар еріген кезде мына бүкіл суды сіңіріп отырған, судың барлығын сіңіріп отырған, сәйкесінше жоғарыда орналасқан кірпіштерді жаңағы намданбауынан немесе суланбауынан алдын алып жаңағы сақтап отырған. Вот осындай жаңағы дүние. Енді сондай-ақ бір қызықтысы, кіреберіс жер бізде пәс орналасқан. Оның себебі әрбір келген жаңағы адам, зияратшы өзінің сый құрметін көрсетіп, былай жаңағы сәлем салып кіруіне жасалған дүние. Кесене Сайрам қаласының орталығындағы зиратта, екі орта ғасырлық көшенің қиылысынан орнында, 250 метр қашықтықта орналасқан. Мірәлі баба кесенес әкесі Сопы шейх және дін маманы Патшақ Мәлік бабаның бұзылған кесенесінің оңтүстік порталының жағынан салынған. Сонымен қатар, қасиетті Мадинат әл-Байид және Испиджак туралы трактатта берілген мәліметтерге сәйкес, Мірәлі бабаның шынайы сейіттерден шыққаны және қос ұлы Қожа Насруллах Фарс және Фатхаллах Маджзуб болғаны белгілі. Ауызекі деректерге сәйкес Мірәлі баба исламды таратушы. Көрнекті ғалым болған қасиетті Мадинат әл-Байид және Испиджак туралы трактатта қабірдің үстіңгі бөлігінің алғашқы құрылысы сипатталады. Ол өмірден өткеннен кейін шамамен 15 жылдан соң адал достарының бірі Мұхаммед Туджар Еджубани биік тас құлып тас қойған дейді. Одан әрі ұлдардың қабірлері танымал әкелері жатқан
Жалбы ханның екі жағында орналасқан деп көрсетілген. Кесенедегі алғашқы ғимараттың қай кезеңде салынғаны белгісіз. 1925 жылы Михаил Массин кесене орнындағы қирандына қана көрген. Кесене 1982 жылы Қазақ КСР тарих және мәдениет ескерткіштері тізіміне енгізіліп, мемлекеттің қорғауына алынады. Сайрамда бар, сансыз бап, Түркістанда тұман бап дейді. Бұл деген сайрамда өте көп баптар көп, әулиелер көп бап деген әулие ғалым. Ол баптардың мұсылманшылық шариғаты бойынша соларға ғана күмбез, соларға ғана кесене құруға рұқсат берілді. Ұлы ғалымдарға соның құрметіне. Ондай кесенелер өте 20-30-дан астам кесенелер бар. А бірақ 80-ден астам әулие баптың орны, мекені, қай жерге жерленгендігі туралы осы әкеміздің кітаптарында мәліметтер жинақ. Абделазиз баб 8-ші ғасырда өмір сүрген және мұсылман әскерлері жетекшісінің ту ұстаушысы болған. 9-ші ғасырдың ортасына дейін исламда кез келген қабір үсті құрылыстарын салуға тыйым салынғанын ескере отырып, Абделазиз баб қабірінің үстіндегі бастапқы кесене қарахаймиттер дәуірінде, яғни 10-12 ғасырлар аралығында пайда болуы мүмкін деп болжанады. Кесененің атауы ұлы құл дегенді білдіретін. Абділәзиз араб есімінің қазақ тіліндегі нұсқасы. Абділәзиздің өмір баяны оның Мұхаммед пайғамбардың алғашқы ізбасарларының қатарынан қосатын Рисалдың кейінгі анонимді еңбегінде келтірілген. Ауызшаңыз бойынша Абділәзиз Ясауиға дейін 300 жыл бұрын өмір сүрген. Бұл уақыт осы аймақтағы исламның тұжырымымен сәйкес келеді. Тарихи деректерге сүйенсек, 766 жылы қазіргі Қазақстан аумағына ысқақ баб бастаған араб еріктілері отряды келген. Бұл отрядтың туыстаушысы мұсылмандықты тарату ісінде нағыз ерлік көрсеткен Абділәзиз баб болды. Оның білімі, табандылығы және ислам ісіне деген адалдығы бірден көзге түсті. Сол жер өңірде қалып, халықты сенімін ақтап, исламды шын, мұсылманшылықты шын екендігін дәлелдеп, Алланың бірлігін танытып, халықты 100% мұсылманшылық өткізді. Және өмірінің соңына дейін осы сайрамда көп адамдарға ұстаздық етті. Баб, яғни Абділәзиз баб, Бәләгардан баб, ұстаз, ұлы ғалым, ұлы ғұлама деген атақтарға ие болды. Шын есімі Абділәзиз баб. Бәләгардан баб деп халық атау қойды. Өз есіміне атау құрметсіздік болған сол кезде. Қарайтын болсақ, ба, көпшілік әулиелердің кесенелерін аралайтын болсақ, өз есімі, шын есімі басқа, ал халық оны құрметіне басқа есім қойды. Мысалы үшін Ақата баба. Барлық шашы, мұрты, барлық аппақ болғандығы үшін Ақата баба. Шахабиддин Исфиджаби, Ахмет Яссауидің ең бірінші ұстазы есептелінеді. Өзінің есімімен атау өте бір құрметсіздік болғандығы үшін өзінің бір лақап аты немесе құрмет атауы болды. Солдай Бәләгардан баба көпшілікке бір құрмет, көпшіліктің бір қиыншылықтарын жеңілдетіп бергендігі үшін, көпшілікке бір көмек көрсетіп жүргендігі үшін халық оны құрметінен бәләләрді қайтарушы біз деп Бәләгардан баб деп атады. Өте көп ілімге Құранды таратты, ілімді таратты, мұсылманшылықты осы өңірде кең көлемді таратқан ұлы ғалымның бірі. Осы тұрған кесененің ішінде осы қабірдің қасында біз қазір айтып тұрмыз. Бұл кесене ең алғашқы Әмір Темір кезінде біріншісі құрылды. 1366 жылдары Әмір Темірдің 30 жасында Сайрамға зиярат етуге келеді. Бұл осы кездегі тарихи шығармаларда бар. Сол кезде зиярат етіп, өзінің сол кездегі басшылығымен, бұйрығымен осы мақбараның, осы кесененің ең алғашқы нұсқасы құрылды. Одан кейін әртүрлі уақыт дәуір өтті, бұзылды, басқа болды. Содан кейін бұл 19-18 ғасырлардан кейін қайта осы қалпына келтірілді. Бұл 19 ғасырдағы көрініс. Ал ең алғашқы құрылысы туралы Сайрам тарихы рисаласында, кітабында Әмір Темірдің құрғандығы туралы мәлімет, бұйрығымен құрылғандығы туралы мәлімет кездеседі. Сайрамдағы осы күнге дейін сақталған жалғыз мұнара Қызыр пайғамбар мұнарасы болып табылады. Құранда ол жайлы Мұсаның серігі ретінде айтылған. Ол 9-12 ғасырларда салынған деседі. Құрылыс аяқталғанда мұнараның биіктігі 10,5 метр болған. Алайда табиғи апаттарының әсерінен құрылым қатты бұзылған. Қызыр пайғамбар мешіті Сайрамның киелі орындарының бірі болған және шағын тарихи мәдени кешен ретінде қарастырылған.
1920 жылы оның орнында тек жерасты бөлмесі мен ескірген мұнарасы ғана сақталады. Оған жанаса орналасқан қазіргі таңда сақталмаған мешіт археологиялық тұрғыдан зерттеледі. Және оның сақталған бөліктері қазір консервацияланған қалыпта ұсталған. Қызыл мешіті қатты қирағанына қарамастан, оның шығыс жағындағы кіреберіс қақпасында бар үлкен тікбұрышты ауласы болғаны анықталды. Қазіргі таңда бұл діни орталық және қажылық орны болып табылатын қаланың орталық бөліктерінің бірі. Бұл Сайрам қалашығының, Шахристанның орталығы деп айтсақ болады. Орталығы болғанда солтүстік-батыс бөлігі. Солтүстік-батыс бөлігі мынау Хызыр пайғамбар мешітінің орнын сақталған жер деп айтсақ болады. Мына қазір мұнда қазба жұмыстары жүргізілген. Осыған дейін де 2007 жылы мәдени мұра бағдарламасы бар. Қазба жұмыстары жүргізіліп, бұл жерде біршама зерттеу жұмыстарын жүргізіп, бұл жайлы кішігірім тарих уже бар деп айтсақ болады. Мынау тұрған мынау бүгінгі күнге дейін сақталған минарет, яғни осы мешіттің тек минареті ғана сақталып қалған. Неге Хызыр пайғамбар? Хызыр пайғамбар негізі мынау жаңағыдай Хожа Салихтың баласы деп танылады. Осы жерге келіп, жаңағыдай осы аймаққа келіп, мына Шахристанның шеті ғой. Шахристан шетіне келіп, жаңағыдай дұға жасаған. Қазба жұмыс жүргізіліп, оның мешіттің основной конструкциясы ашылған болатын. Ол екі бөлмеден, үш бөлмеден тұратын және ортасында жаңа шілехана дейді ғой. Шілехана және оны осы жердегі үлкен кісілердің айтуы бойынша 20 ғасырдың 20-шы жылдарға дейін ол жерде жаңа подземный переход дейді, ішіне кіріп 100-200 метрге дейін бара беретін болған. Ол енді қазір ол кісілер үлкен кісілер ғой енді. Енді аңыз әңгімелер бойынша ол жаңағыдай жер асты жолы Түркістанға дейін барады деп жатады. Енді ол тек аңыз ретінде. А біздің қазіргі ашып зерттегеніміз оның астында жаңа техника безопасности дейміз ғой. Оған сай келмегендіктен оны астыға қарай қазуға уже мүмкіншілік болмады. Қазіргі таңда ол уже басылып, бұзылып қалған да. Кейінгі жұмыстар мынау қазір реставрация компания бар, сол кісілермен совместно жүргізген мынау қазір тұрған аймақта осы мешіт Хызыр зданиесіне жаңағыдай пристройка дейді ғой. Қосалқы құрылыстар ашылған. Ол көбінесе бұл жерде тандырлар шыққан болатын. Тандырдың көптігі соншалықты ол жаңағыдай тұжырым жасауға, яғни бұл жерде наубайхананы болғандығы. То есть шаруашылық бөлмелердің осы жерде шоғырланғандығы. Кейінгі 18-19 ғасыр осы Сайрам қалашығының кейінгі ортағасырлық тарихымен байланысты нысан болып табылады. А егер осының әрбір квадратын қазір астыға қазатын болсақ, ол Шахристанның қақ ортасында тұр қазір. Оның төменге қарайғы үлкен тарихи кезеңін аша беруге болады да. Бұл жоғары жағы. Мария мана тарихта жас кезінде өте бір ақылды қыз болды. Халыққа білім, ілім берудегі өзінің таратқан ілім, нәсіх қыздарға берген ілімі, білімімен ол ел құрметіне бөлінді, жетті. Халықтың оған болған құрметі, оның көп насихаттары халықты тәрбиеледі, қыздарды негізі ол қыздарға сабақ берді. Медреселерде ұлдар оқыған болса, қыздарды ол үйлеріне жинап, үйлерінде сабақ беріп, көпшілікті осы адапқа, мұсылманшылық шариғаттарына тәрбиелеп жүргендігі үшін халық оны құрметтеп, Мариямана, Қарашашаны, Бибі Ғиясаны, сол әйелдерді бізде кесенелері бар. Тарихи деректерді, кездесетін мәліметтерді Салық Қожа Қызыр атаның аталары, әкелері болады деп келеді. Хызыр атада Сайрамға келіп біраз жылдар бойы жүргендігі, немесе осы өңірде тарих елді тәрбиелегендігі туралы мәліметтер кездеседі. Ал анасы, бағана айтпақшы, Бибі Ғияс ана. Міне Сайрамның біз білемермейтін кереметтері осындай.